Жалғастырайық. Атырауда биыл құқық бұзушылық деңгейі 13,6%-ға өскен. Оның ішінде қылмыс жасағандардың саны едәуір көп. Мәселен, былтыр олардың саны 2594 болса, биыл 3007 қылмыс тіркелген. Бұл туралы мәслихаттың кезекті 31-ші сессиясында талқыланды. Қалалық полиция басқармасының бастығы Құттыбай Садықовтың айтуынша, қылмыстың алдын алу үшін бірқатар жұмыстар атқарылуда. Алайда бұл қылмыстың азаюына тоқтау болмай тұр. Толығырақ бейнематериалда. Полиция қызметкерлері қылмыстың алдын алу мақсатында құқықтық тәртіп, пәтер, мал ұрлығы сынды бірқатар профилактикалық шаралар өткізсе де қылмыс саны азаяр емес. Сондықтан бұл проблеманың шешімі бейнебақылау камераларын көптеп орнату дейді қалалық полиция басқармасының басшысы. Бұдан бөлек көлеңкеде сатылып жүрген трамадол, тропикамид сынды адамның жүйке жүйесіне кері әсер ететін дәрілік заттардың саудасына тосқауыл қою қазіргі басты міндет. Сондай ақ мектептерде қала аумағына, оның ішінде адамдар көп шоғырланатын жерде, яғни вокзал маңы, әуежай, жағажайларда дабыл түймесі орнатылуда. Сонымен қатар жаңағы синтетика деп отырсыз, ол бағытта бізде бірнеше жаңағы жедел іс-шаралар өткізілді. Нәтижесінде біраз азаматтар анықталды. Енді даладан келіп жасап атқан кісі жоқ, бәрі өзіміздің жергілікті тұрғындар. Енді жаңағы айтқан өзіңіздің айтқаныңыздай, қазіргі таңда таза тек мектепке, жаңа мектептің айналасын біздер бейне бақылау мен жаңа қадағалау отыр. 488 бейне бақылау қосылып тұр. Оның ішінде 75 мектепті қамтып отыр. Сонымен қатар әр мектептерге жаңағы тревожный, жаңағы кнопкалар қойылды. Ол ПЦН күзет, соларға түсет, олар тікелей біздерге баянда отырады. Кейін қалалық экономика және бюджеттік жоспарлау бөлімі басшысының уақытша міндетін атқарушы Айнұр Өтеғалиева 2023-2025 жылдарға арналған қала бюджеті туралы баяндады. Оның айтуынша, келер жылы жергілікті бюджетке 296 миллиард 604 миллион 151 мың теңге көлемінде түсімдер жоспарланған. Оның ішінде инвестициялық жобалар, коммуналдық сала, әлеуметтік көмек, сонымен қатар мәдениет және спорт саласына қаржы бөлу қарастырылған. Мәслихат шешімімен бекітілген қалалық бюджеттен облыстық бюджетке аударылатын бюджеттік алулар көлемі 267 миллиард 865 миллион 245 мың теңге. Немесе жалпы шығындар көлемінің 93%-ын құрайды. Қалған 28 миллиард 738 миллион 906 мың теңге келесі шығыстарды қаржыландыруға жоспарланып отыр. Инвестициялық жобаларды жүзеге асыру үшін 8 миллиард 94 миллион теңге, оның ішінде тұрғын үй құрылысын салуға 926 миллион теңге, Береке ықшам ауданында 240 пәтерлік 9 қабатты тұрғын үй құрылысын жалғастыруға 803 миллион теңге, Талғайран елді мекенінде 5 қабатты тұрғын үй құрылысын аяқтауға 123 миллион теңге. Кезекті мәслихатқа қатысқан қала әкімі Мейірім Қалауи қаладағы өзекті мәселелердің ауқымды талқыланып өз шешімін тауып жатқанына ризашылығын білдірді. Сонымен қатар зиянды дәрі-дәрмекті психотроптық тізімге енуі республикалық деңгейде қаралып, үкімет қаулысы дайындалып, ол жақын күндері белгілі болатынын айтты. Тізімге енгеннен кейін оны сатумен, таратумен айналысқан адам әкімшілік емес, қылмыстық жауапкершілікке тартылатын болады. Сосын бейнекамераларды көбейту жөнінде қазір жұмыстар жасалып жатыр. Білесіздер, мына жағажайда да бізде бейнекамера болған жоқ. Кезінде салған кезде жобасында қаралмай қалған. Қазір біз биыл қаражат болып, өткен жылы өздеріңіз қолдандыңыздар, 92 миллион теңге қаражат бөліп, қазір осы жағажайдың барлық жеріне камералар қойылып жатыр. Жылдың аяғына дейін оны қосамыз деп отырмыз. Береке ықшам ауданын биыл қосып шықтық камераларын. Полицияға тұсауға қосылып тұр. Сонымен зиянды дәрі-дәрмекті психотроптық тізімге жатқызу, бейнебақылау камераларын көбейту, бұралқы иттерді аулау, ойын алаңдарын ұлғайтып салу, жыр болған жол мәселесі, қала аумағында жол белгілерін орнату сынды бірқатар проблемалар 2023 жылы өз шешімін таппақ. Келер жылдан бастап қаланың әлеуметтік экономикалық өсуіне жауап беретін әкімдердің де жұмыстары көбеймек. Айзада Ғабетке Қабыл Құмаров, жаңалық қызметі.